Саламатсыздар ма? Бүгінгі дәрістің тақырыбы алгебралық өрнектерді өңдеуге арналған Мэпплтілінің құралдары. Мақсаты алгебралық өрнектерді өңдеуге арналған Мэпплтілінің құралдарын қарастыру. Формальды ауыстыру жүйелерімен жұмыс істейтін символдық өңдеу есептерін шешуге арналған Мэпплтілдің ауыстырудың алгебралық ережелерімен жұмыс істеуді қамтамасыз ету құралдары бар. Бұл құралдар соңғы алфавиттерде сөздерді өңдеудің формальды жүйелерін және есептеудің абстрактілі модельдерін зерттеу кезінде негізгі аппаратты ұсынады. Мұнда негізгі түсінік сабсоп функциялары және алгсабс Асабс процедуралары тобымен анықталатын орналастыру ережесі болып табылады. Бірінші қарастырылатын сабс функциясында V өрнегіне X өрнегінің әрбір кіруінің орнына A өрнегін қою немесе тізіммен берілген теңдеулердің оң бөліктерін бір мезгілде теңдеулердегі оларға сәйкес келетін сол бөліктерінің V өрнегіндегі барлық кірістерінің орнына қою жасалады. Онда сабс функциялар бойынша теңдеулердің сол жақ бөліктерін V өрнектің операндылары ретінде кіріктіру үшін ғана ауыстыру жасалады. Мұндай түрдегі ауыстырулар V өрнек құрылымын терең қозғамай, өзіндік синтаксистік сипатқа ие болады. Есептеу ауыстыру нәтижесі болып табылмайды, және ауыстыру нәтижесін толық есептеу қажет болған жағдайда eval функцияларды қолдану талап етіледі. Келесідей командалар жұмыс жасайды. Simplify командасы өрнектерді ықшамдайды. Expand командасы көбейтіндіні қосынды түрінде түрлендіреді. Яғни алгебралы өрнектегі жақшаны ашады. Factor командасы бірнеше айнымалыдан тәуелді көпшілікті көбейткіштерге жүктейді. Normal командасы алгебралық бөлшекті ықшамдайды. Rationalis командасы бөлшектің бөліміндегі иррационалдықтан құтқарады, яғни бөлшектерді түрлендіру жасалады. About командасы белгісіз шамаға қойылған шектеулер туралы ақпаратты бейнелейді. Яғни айнымал болып тұрған шамаларға қандай шектеулер қойылғандығы туралы ақпараттарды көрсетеді. Тыңдағандарыңызға рахмет. Сау болыңыздар.